Армысыздар, ардақты көрермен, Маңғыстау арнасында әдеттегідей эфирде менің құқығым хабары, студияда мен Әділбек Кенже. Бүгінгі талқыға түсер тақырыбымыз темір жол және әуе көліктеріндегі қауіпсіздік. Осы тақырыпқа байланысты студия меймандарымен танысып болыңыздар. Шыманов Руслан Тілегенұлы, Маңғыстау станциясындағы желілік полиция бөлім басшысының орынбасары, және де Рахметов Нұрлыбек Маратұлы, Саятөз станциясының желілік полиция бөлімшесінің бастығы. Қош келдіңіздер. Енді полиция дегенмен халыққа түсінікті болады, бірақ енді желілік полиция дегенді енді көп түсінбей мүмкін. Сондықтан әуелі сіздердің мына бөлімшенің, бөлімнің бір жұмыс бағыттарын бастасақ. Енді бірінші біздің мына желілік полиция бөлімі, Қазақстан бойынша 25 полиция желілік полиция бөлімі бар. Бәріміз мына Нұр Сұлтан қаласында көліктік полиция департаментіне бағынамыз. Енді біздің основной функциялық именно темір жол мен айыр жай осы былтырдан бастап осы екі морпорт сол жақта біз қызмет жасаймыз. Ішінде мына пойыздың ішінде сопровождение жасаймыз. Аэропорттың ішінде бізде балдар жұмыс жасайды, құқықтарын сақтайды, қарайды. Және мына Маңғыстау станциясы, Саятөз станция, бейнеу станциясы осы бізде желілік полиция бөлімшесінде бар. Сол бәріміз сол Нұр Сұлтан қаласына мына көліктік полиция департаменті соған бағынамыз біз. Түсінікті, рахмет түсіндірмеңізге. Енді жалпы ақпарат көздерінде осы теміржол маңына болсын, осы теміржол қатысына енді бізге көптеген облыста осы оқыс жағдайларды естіп жатамыз. Енді осыған байланысты біздің өңірде де профилактикалық шаралар өтіп жатқанын естідік. Енді соны тоқталып өтсек, бізде осындай оқыс жағдайлар тіркелді ме? Тіркелсе қанша жағдай болды? Бізде енді мынау жыл басынан іс шара өткіземіз біз. Мысалы тоқтаңыз басып кету қауіпті бар. Мысалы мынау 1-ші қыркүйектен бастап енді мектептен балдар мектепке оқуға басталды ғой. Сол себептен біз мысалы сондай акция өткіземіз. Енді бізде мынау теміржол өте қауіпті жол. Мысалы тепловоз пойыздар байлаулы жүреді, адам қауға қазір ондай фактылы бар. Мысалы Қазақстан бойынша бізде де осы жыл басынан бір факт болды, сондай тоже адам басып оны тіркеп не істеп қылмыс іс қозғап анықтадық, қай жерден қалай шыққан не істеген. Енді бізде қазір мына осы проблема енді осы балдар мысалы біздің Маңғыстау станциясында балдар Дәулетпен, Дәулет селосы бар мысалы, сосын Водник деген бар. Олар Маңғыстау станциясында оқиды. Сол теміржолдан өтеді олар. 18 пункт бар. Мысалы солардан грузовой пойыздар бар, пассажирский пойыздар өтеді. Сонда өте қауіпті бар. Бізде қазір тулар жатыр. Сол себептен біз қазір Қазақстан теміржолымыз бірлесіп не істеп жатырмыз, осы көпір салуға адамдар өтетін. Ондай не болмасын да осы қазір пойыз басса уже это үлкен чп болады мысалы. Ал енді осындай бізде облыста басқа аудандарда қай жерлерде бар осындай көпірлер? Бізде енді мына көпір Жаңаөзен станциясы бар, бейнеу станциясы, Саятөз станциясында, сосын Шетпеде салынды. Осыдан адамдар өтіп жатыр. Енді ол бірінші өзінің қауіпсіздігі. Мысалы адам кейбіреулері жас балдар бар, наушник тағып алады, теміржол кетіп бара жатқан жан жағына қарамайды. Мысалы ол тепловоз арты жағы мысалы 80-90 жүк болады. Мысалы не вагон ол тоқтауға мысалы машина емес қой, тоқтауға ол тоқтағанда бір 200-300 метр километр қашықты. Содан сол себептен сондай көпір керек бізге. Түсінікті. Енді келесі сұрақ Нұрлыбек Маратұлы өзіңізге. Осы шойын жолын жаңа айтып жатыр ғой, енді өте қауіпті аймақ десе де енді тағы бір мәселе осы жаңағы балалардың енді өзінің кішкентай ересек балдардың мысалы жасөспірімдер болсын жаңағы осындай өткелдер салу керекін айтылып жатыр. Енді ол ересек адамдарда арнайы белгілер болу керек шығар. Бізде сол белгілердің жағдайы қандай? Жалпы қай жерлерге әлі орнатылу керек жоспарларыңызда? Иә, кеше жақында ғана теміржол мекемесінің өкілдерімен бірігіп осы Маңғыстау станциясындағы теміржол бойындағы қоршаулардың бар жоқтығын және өткелдердің дұрыстығын барлығын бірігіп тексеріп шыққанбыз. Енді
акт толтырылып, сол жердегі өткелдерді жаңарту керектігі туралы ұсынысты жіберіп жатық. Жалпы жол мекемесіне. Қай жерлерге ет тағы да жоспарда бар қойылады? Жоспарлар сол Дәулет селосы мен Маңғыстау селосы орталығында өтетін адам көп шоғырланған жерлерде бір жер бар. Сол жерден атқанда өтетін жерлер, сол жерде сол жерге мына өткелді орналастыру үшін ұсыныс тастадық, ұсыныс жібердік темір жол мекемесіне. Бұйырса соның жауабын күтетін боламыз. Түсінікті. Рахмет. Енді темір жол деген кезде енді біздің Маңғыстау облысында мысалы көптеген мал ауылдар бар, мал қожалықтары бар, шаруашылықтар. Осы темір жол маңына малдары төрт түлігі жайылатын болады. Енді осының жағдайлары, енді оқыс жағдайлар болмайды емес болып жатыр ғой енді. Осының енді қоршау жағы қалай? Бізде қанша аймақ қоршалған? Осындай арнайы жоспарлар бойынша қай жерлер қоршалу керек алдағы уақытта? Бір соны айтып өтсеңіздер. Енді біздерде мал шаруашылығымен айналысатын отбасылар өте көп. Мысалға айтқанда 10-ші бекетте, 15-ші, 16-ші бекеттерде Емір ауылы бар. Сонда құрғақтарда барлығында мал шаруашылығымен айналысатын отбасылар бар. Солардың барлығына күнделікті ай сайын түсіндіру профилактикалық жұмыстарын жүргіземіз. Алайда бізде темір жолдың жан-жағында қоршаулар сәл әлсіз деп отыр. Ол жай ол бойынша да темір жол мекемелеріне ұсыныс тастағанбыз. Оны қарастырып, бұйырса алдағы уақытта ол жерде шешіледі деп ойлаймын. Түсінікті. Рахмет. Енді тақырыбымыздың өзі темір жол әуе көліктерінде қауіпсіздік деп қойылды ғой. Енді осы тақырыпқа ойыссақ, жолаушылардың қауіпсіздігі осы темір жолдағы мысалға айтамыз ғой, енді түрлі жағдайлар өзімен бірге жаңа алып кірмеу керек, мысалы құрал жабдықтар болуы мүмкін, мысалы тексеріс барыстарында осы жолаушылар кедергі келтірмейді ме, жалпы осындай рұқсат етілмеген жаңа қару жарақ болуы мүмкін, мысалға түрлі тіркелген жағдайлар бар ма, осыны бір айтып өтсеңіз. Иә, әрине, біз енді мына жыл басынан ондай тіркеліп жатқан жағдай бар. Мысалы кастет бар, пышақ бізде, сосын қару. Адамдар енді тасиды, енді оны сұрағанда я уже жасаттым, еттім бейттім там для самообороны деп сондай жағдай. Біз мысалы мына бейнеу станциясында, мына маршал станциясында өзінің досмотровой служба бар. Олар күн түні жұмысқа түседі, он адам. Рентген аппарат бар, мысалы кірген кезде полностью мына сумкасын бәрін қояды, соны полностью тексереді. Өзі адам болып келгенде өзі рамка бар, сонда тексереді, қарайды өзі не істейді да уже обозначать етеді. Мысалы бір заттар болса, идентификатор уже бізге сразу сигнал береді. Біздің сол полиция қызметкері сол вокзалдың ішінде уже тәулік бойы тұрады, мысалы сутка түседі. Аэропорт, ЖД вокзал, соның ішінде мысалы біздің сол досмотр службасы сондай жұмыс. Жалпы қанша факт тіркелді айта аламыз ба мысалы жыл басынан бері? Енді жыл басынан бізде енді осындай бір 15-16 факті бар. Оларға жауапкершілік қандай болады мысалға? Енді ол сотта жібереміз, соттан енді ол айыппұл салады. Бірінші енді ол 200 мың РП сондай болсын, бір 200 мыңдай 220 мыңдай айыппұл салады. Сондай бастан сол айыппұл салады. Ал енді осы тексеріс барысында жаңағы өзі наразылық білдіріп қарсылық танытатын жолаушылар болатын шығар? Енді көбісі ондай жасамайды, енді белгілі уже то что противозаконный зат. Сол себептен екі куәмен оны бірінші екі куә шақыртып бәрі тексеріп қарайды. Енді өзің зат запрещен зат болса уже адам түсінеді, уже ондай қатты не істемейді уже. Түсінікті. Ал енді айта осы темір жол маңында болса жаңағы қылмыстық оқиғалар тіркелу жағын айтсақ, көбісі енді бізде ұрлық, жолаушылар пойызға мінеді, өзі авиасезда мысалы зарядке қояды сотовый телефон, ұмытып кетеді, мысалы сондай портмоне қояды, андай видимый место дейді ғой енді. Ол енді ұрлықшы пойызға мінсе уже сондай заттар қарайды, соны байқайды, жайлап уже түннің ішінде, осыдан соны түнгі мезгілі болады ғой, мысалы адам ұйықтап қалады,
сот қараусыз қалады, сотын алып кетеді, дамет алып кетеді, нешінде мысалы ақша болса ақшын алып кетеді. Осында сондай факт біз пойызды тіркейтін, жолаушылар пойызында. И мысалы әуежайда сондай тоже фактылы болды, біз осы былтыр. Соның ішінде мына аэропорттың өзі рабочийлар, мына жүк тасушылар ғой, грузчиктер СПО дейтін, олар өздері сол мысалы ұрлаған заттар соларды таптық біз мысалы. Олар осы жұмысқа кіреді, сол жақта жұмыс жасайды. Себебі мына аэропорттың ішінде бәрі жерде мына бейнебақылау, бейнекамералар тұрады. Бірақ енді осы слепой зона дейді ғой, мысалы слепой зонада мысалы сол уақытта енді сол сумканы ашып, сол қымбат заттар болса мысалы одеколон, сотовый телефон, очки, қымбат очки болады, адамдар салады, ақша салады, соны алып ұрлап, олар сол қайтадан жауып жібереді. Сол мысалы сондай біз тоже мысалы осы былтыр екі адам салып сотқа өткізіп ограничение соларға берді мысалы. Ал енді жаңа айтып қалдыңыз ба, темір жолдағы ұрлықтан, енді ол жол жүріп бара жатқан пойыз, енді оны қанша уақытта оны ұстауға, іздеп табуға ол қаншалық уақыт қажет еді? Енді бір орында тұрған жоқ, ол қиыншылығы да бар шығар оның. Әрине енді иә, ол қиыншылығы бар өзінің, бір бірақ біздерде екі жолаушылар пойызында сопровождение бар, серіктеу жасағы, солар мейлінше сол із суытпай ашуға тырысады. Одан алдын серіктеу жасағы өздері барлығы қоғамды тәртіп сақтау үшін жүргендіктен барлығына ескеріп шығады. Сол серіктерге, жолаушыларға барлығына ұялы телефондарды, қымбат заттарды тығып, мына столдың үстіне қалдырып кетпеуін, қараусыз тастап кетпеуін барлығын ескеріп шығады. Егер ондай жағдай тіркелген жағдайда сол оперативті қимылдайды. Ұрлықты ашуға. Түсінікті. Енді осы ұрлықты ашқан кезде тағы бір тексеріс барысында осы арнайы иісшіл иттердің, яғни кинологтардың бір көмегін көріп жатамыз. Енді осының жұмысын айта кетсек, осы иісшілдер иттердің көмегімен мысалы қанша бір пайдасы тиеді осындай теміржол бекеттерінде? Арнайы иттің өзінің арнайы іздейтін арнайы өзінің иті болады ма? Соны бір айтып өтсеңіз. Әрине, біздің енді штат бойынша бір кинолог бар өз итпен. Он сол ит көмегімен мысалы жыл басына біз мына 10 факт есікке табылып тіркелді, мысалы сол бәрі сотқа жолданды. Енді бізде осының 296 екінші бабы, мысалы небольшой террорист дейді ғой, сондай соттан енді адам өткізсе оны енді осыным айыппұл салына соған. Енді итпен бізде мынау қай укойым болса мысалы дәрмек дейді, мысалы қазір қарасора деген не жедел профилактика шараны өткізіп жатыр. Сол бойынша мына итпен біз әрбір аэропорт, морпорт және мына жолаушылар пойызын тексереміз. Оның көмегі бар. Ал осы әр иттің қызметі бірдей бола ма, әлде әртүрлі бола ма? Әртүрлі болады осы қызметі. Именно есірткіге дайындалатын ит бар, сосын мына қаруға, ақшаға мысалы сондай әрбір не специфический немен оқытатылар. Кинологический центрде енді біз Алматыда кинологический центр бар, сол жаққа мысалы кинологты жібереді, үш ай сол жақта оқытады. Үш айдан сол итпен бірге сол жақта тұрады, бір бірін уже не істейді олар и уже бірге напарник болып жұмыс жасайды. Мына қызметкеріміз қызмет етті. Түсінікті. Енді тағы бір жағдай, осы енді жолаушылар деп айттық қой, енді жүк пойыздары бар ғой, жүк тасымалдайтын пойыздарда заң бұзушылықтар қаншалықты жиі кездеседі және ол қандай мысалы? Иә, жүк пойыздарында осы жылда бір ұрлық тіркелген, кір машина ұрланып, ондай жағдайлар кездеседі. Бірақ осы желі полиция бөлімшесінің бөлімінің жаңағы криминалдық полиция бөлімшесінің қызметкерлерімен барлығы бірігіп сол ашылды ол ұрлық. Қазіргі таңда мына ұрлаған азаматтар заң шараға тартылды. Ал енді осы жүкті мысалы белгілі бір қаладан жөнелтеді, тиеп жібереді, бірақ енді сол қалаға, келесі қалаға жеткенше санынан бір жетіспеушілік пайда болса, ондай кезде кім жауапты болады? Оларға арнайы күзет қызметтері бар, олар бірге барып солар жауап береді.
түсінікті. Енді тағы бір мәселе осы жүк пойызда, жолаушылар пойызына қатысты. Мысалы, жол серіктердің үстінен бір наразылық танытып, бір айталық, бір өзінің шағымын білдіріп жататын жолаушылар болады ма? Болады, әрине. Қандай нелер өзінің өтініштерін болмаса, арыз шағымын жеткізеді сіздерге? Сол өздерінің төсек жабдықтары, мысалы, таза емес деп кейде, кейде мысалы, жаздың күні көбінесе біреуі вагонның іші ыстық дейді, біреуі терезенің іші салқын дейді. Сондай шағымдар түседі арасында. Бірақ оны мына көліктік инспекция бар, ЕТК. Соған жолдаймыз, солардың құзырында болғандықтан. Соларға жиналған құжаттарды соларға жолдаймыз. Заңды шешім қабылдау үшін. Түсінікті. Енді осы темір жол тағы рельстерінің маңындағы ірі қара малдың жайылып жүретінін көреміз. Енді осы айталық түрлі оқыс жағдайлар болады. Енді мал иесіне қандай жауапкершілік қарастырылған? Бірінші кезекте оны ескерту беріледі ме, әлде мал иесіне Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 559-шы бабының бірінші бөлігінде көзделген темір жолдардың бөлінген жолағында мал жаю қағидасын бұзу деген арнайы бабы бар. Сода көзделген ескерту немесе 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Бірінші ескерту саламыз біз, бірінші ескерту салып, сода мысалы есімді уже есін мал тағы екінші рет түседі, уже сол уже біз неге оның айыппұл салу уже бірінші ескертеміз, екінші уже мынау примитивный жасаймыз. Қазіргі таңда осы шілік полиция бөлімімен осы күнге дейін 97 факті тіркелді. Жедел тежеу фактісі, соның 54-іне 54 малдың иесі табылып, соларды әкімшілік шараға тартылды. Сол айыппұл салынады ғой, айыппұл салынды. Кейбіреуі айыппұл, ескерту берілгендері бар арасында. Ал енді жаңа иесі табылмай қалған жағдайда қалай болады ол мәселелер, қалай шешіледі? Иесі табылмай, екі ай бойы іздестіру жұмыстарын жүргіземіз. Екі ай срок өткендіктен әкімшілік кодексте көзделгенде 68-ші бап бойынша қысқартылады. Ал сол малды сол кезде енді жаңағы белгілі бір қораға қамала алды ма, әлде бір қалай болады ол? Біздің мына жыл басынан осы енді мына акиматтармен бірге біз жиналыс өткізіп бердесіп осындай екі загон дейді ғой, екі загон аштық біз мына Маңғыстау облысы бойынша. Енді мына біздің Мұнайлинский районында бар, Мұнайлы и Маңғыстау районында бар мысалы. Сол екі загон мысалы енді қараусыз мал жүрсе, адам хозяин иесі таба алмаса, соның ішіне барып осымен қамаймыз оны. Пока мынау енді өзінің иесі табылғанша мал сол жерде тұрады. Енді акиматпен сол акимат біз мына жерлік полиция бөлеміз, сосын мына жеке кәсіпкер бар, солармен бірлесіп мысалы мына акимат оларға ақша бөлінеді специально, олар сол жерде мысалы малға ма шөп не береді. Мына енді қанша болса иіс өзі хозяин іздеп таба алады, содан уже сол адамы уже біз айыппұл саламыз. Сондай қазір жұмыстар өткізіп жатырмыз. Ал енді айталық сол малдың мысалы белгілі бірнеше рет қайталанса, бір жылда бірнеше рет қараусыз қалдырса, ол жаңағыдай ескертулерге, айыппұлдарға да тіпті мән бермейтін бір айтамыз ғой, бір жауапкершілікке немұрайлы қарайтын азаматтар болса, оған яғни жауапкершілік одан сайын қатаңдай түседі ме, қалай болады? Сол қазір енді бізге осы таңда мысалы сол проблема. Бұл мына енді заңда былай бір рет біз оны ескертеміз, екінші рет айыппұл саламыз, үшінші рет тағы айыппұл саламыз, сол айыппұл сала береміз. Енді басқа вариант бізде жоқ, сол қатты ондай не істемейміз. Енді өзінің малы енді просто ол ар жағы мысалы мына тепловоз, біздің мына ПЧ деген мекемесі бар, ТЧ деген мекемесі, тепловоз сол қазір мысалы бізде мысалы мына американский тепловоздар эволюшн, олар өте қымбат. Мысалы олардың алды темір емес, біздің мына совет тепловозы емес, олар пластмас мысалы. Ол мына мысалы мал басса, ол ертең ущерб мысалы біз енді айыппұл салсақ 5000 РП дейміз ғой, жеті ол 5000 теңге салсақ біз мынау өзінің ущерб салса, ущерб 200, 300, 400, 500 мың барады. Ол енді адам бір рет ондай болса, екі рет болса, оны сосын уже ойлайды ғой, мал айырып айдаймын мына темір жол жақындамасын деп. Түсінікті. Енді осы тағы ауданда да мәселе, енді осы халықпен жиі кездесіп тұрасыздар ма, түсіндірме жұмыстары қалай осы сақтық шараларының? Әрине біз енді мына ай сайын осы
мен өзі шығып, мына біздің ауылдың акимлары ғой, аким орам сонымен кездесіп, мына халықты жинаймыз. Көбісі енді мына бізде Баянды жақ, Батыр жақ ауылдары көбісі мал ұстайтын нелері сол жақта тұрады. Солармен жеке-жеке кездесеміз, сөйлесеміз. Осындай, осындай 500-ден мысалы әкімшілік кодексінің мындай баптары бар. Соған жауап бересіңдер. Сосын мысалы мына Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылық министрінің приказы бар, 145-ші бұйрығы бар. Сол жақта бәрі полностью мынау жазылған. Мысалы мал иесі қайғы неге жауап береді, мысалы аким қай жағынан жауап береді, мысалы енді акимат болсын, енді олар әрбір өзінің ауылда біледі, мысалы кім мал ұстайды, неше мал бар. Сонда мына ветеринарная служба бар, соны бірлесіп олар сырға дейді, мына сырға салады малға, таңба басады. Осы енді сондай жағдай болса, мысалы мал басып кетсе, біз осы мына сырға бойынша уже адам білеміз, хозяин иесі кім, уже мына әкімшілікке неге тарта аламыз. Сондай жұмыстар жүргізіп жатыр қазір. Енді халық көбісі енді түсініп жатыр, өзінің жауапкершілігі бар, действительно я біледі. Енді оларда осы мысалы біз мына 10 күн болды Баянды жақта барып халықпен кездестік, сөйлестік, бүкіл затты не айттық. Оларда айтады, енді мал ие болмаймыз, енді мал десе қазір енді қиын, шөбі жоқ, не жоқ, темір жол жаққа барады мал. Сонда да енді барса енді просто қару керек та малды. Енді мысалы ертең басып кетсе уже ущерб, мысалы солар төлейді, довольно ущерб солар түседі. Сол себептен олар өз малы, өз қару керек адамдар. Ал қараусыз мал жайылып жүрсе, ол ондай жағдайда мысалға айтамыз ғой, мысалы көлік асфальттарға, мысалы трассаларға шығып кететін жағдайларды білеміз. Енді ол жағдайда сол мойны жарыққа қарсы сияқты бір свет отражать керек. Сондай болу керек қой заңда. Обязательно сондай қазір заңда жазылып тұр. Түсінікті. Енді тағы бір мәселе, енді осы мына әуежайдағы жұмыстарға тоқталсақ, сіздің енді құзыреттеріңізге кіретін осы қанша азамат мысалы әуежай маңында болсын, әуедегі жаңағы көліктерде өзінің бір жауапкершілікке тартылған азаматтар тіркелді? Қанша азамат тіркелді? Енді бізде мына жыл басынан 1093 адам тартылды. Әрбір ана әкімшілік кодексінің әртүрлі, енді бізде көбісі енді мына темекі шегеді, мас күйінде осы ана теміржол жаққа кетеді. Енді ол білесіз ғой, 441-ші статья бар. Мына белгіленген жерде сауда жасауға 244-ші статья бар. Сосын мына бізде 449-ші статья бар, мысалы приставание общественной миссии қоғамдық орында. Мысалы таксистер бізде қазір аэропортта проблема болды бізде. Мысалы енді туристический қала дейді Талақтау, халық келеді, мысалы самолетін түседі, алда шығады, артынан адамдар жабысады оларға, такси такси деп такси. Болды вопрос, біз көтердік ананы. Осы бүкіл мына налоговый комитет, департамент, бәрі осы аэропортта жиналып сондай бір обширный совещание өткізіп, осы келістік. Енді олар где то 10 шақты адамдар, жұмысы жоқ. Енді осынымен бала бағатып деп қазір солардың уже старшын таңдап ип ашып жатыр. ип регистрация өткізіп, как положено, налог төлеп олар сол жақта жұмыс жасайды уже. Соған келістік. Енді қазір уже порядок бар, тәртіпке келді. Тәртіпке келді уже. Ондай қазір шортикпен майкамен жүріп жатқан жоқ олар. Қазір енді мен айтып жатырмын, енді сізге халық келеді, қарайды сізді. Мысалы сіз шортикпен тұрсаң некрасиво, мысалы адам не ойлайды? Енді қазір ол жайлап уже тәртіпке тартып жатыр, уже жайлап не істеп жатыр, уже халық түсініп жатыр да потихоньку. Түсінікті. Енді жалпы әуежайда мысалы айтамыз ғой, жаңағы түрлі бірдеңе жағдайлар болады, мысалға жасырын бір нәрселерді алып өткісі келетін кездері, соларды айтсаңыз. Енді бізде мына аэропортта енді өз көрген шығарсың, енді бізде адам былай кіре алмайды. Жан жағы қоршалған. Өзім сол енді авиация қауіпсіздік қызметкері жұмыс жасайды. Бірінші кіргенде мына рапискан дейді ғой, бізде бірінші рапискан өткізеді. Енді полностью тексереді, қарайды, заттар бар ма жоқ па. Сондай мысалы запрещенный болмайтын зат болса, уже сол жақта бізге мына полиция қызметкерлері тапсырады. Біз уже ар жағы оны қараймыз, я қылмыс кодексін тапсырамыз, я кішкене кодексін тапсыруға болады. Жағдай болады, ондай адамдар өткізеді. Мысалы кастет, мана айтып жатқан пышақ алып келеді, мысалы патрон, мысалы не оқ, мысалы салып қойған, ұмытып кеттім тағы бірдеме. Енді факт действительно то, что бар да, оны
сумка да бар, десетті сумка, бір жей алып қалдым, ұмын қалдым сондай заттар, ену, по-любому, сотта, ертен сотта, оны бәрін қарайып, несет. Мысалы, жене жақ қарайды да сот, мысалы, если не болса, со айпыл салады, оны енді ограничение ешқандай не істемейді, оны түрігіме отырзбайды, ну, просто уже штраф төлейді адам, уже келесі уже біледі, то, что ондай заттар тасуға өткізу болмайды. Енді Нұрлыбек Маратұлы, енді тағы бір мәселе, осы темір жолдағы, мына жолаушылар темір жол пойызында айталық арнайы өзінің бұрын, яғни айтамыз, темекі шегуге де бір рұқсаттар болды. Қазір енді оны алып тастады ғой, иә, қазір оны алып тастады бұрын. Сосын жаңағы темір жолды қоқыс тастайтын жаңағы тұрмыстық қалдықтарды. Иә. Қазір бұрын ол вагондарды рабочий тамбур, нерабочий тамбур дейтін болатын. Жұмыс жасайтын тамбур, жұмыс жасамайтын тамбур. Сол нерабочий тамбурда бұрын темекі шегуге рұқсат берілген. Қазір оның барлығы алып тастанды, алып тасталды. Қазір ешқандай вагондарда, ешқай жерінде темекі шегуге болмайды. Электрондық темекі болсын, кәдімгі темекі болсын, темекі шегуге болмайды. Егер темекі шегіп ұсталған жағдайда, әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 441-ші бабы бойынша әкімшілік шараға тартылады. Яғни 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Ал жаңағы қоқыс тастаған, қоқыс тастаған мына пойыз жүріп бара жатқан кезде есігін ашып тұрған кезде, немесе мына ашық тұрған терезеден коммуналдық қалдықтарды, қоқыстарды тастаған жағдайда жаңа әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 560-шы бабының 2-ші бөлігімен әкімшілік шара тартылады. Ол деген ескерту жасауға, немесе 3 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға. Бізде осында жауапкершілікке тартылатын азаматтар көп пе? Бар, осы жыл басынан бері 82 азамат әкімшілік шараға тартылды. Өйткені көбісі байқамай жаздың, көбінесе жаздың күні тіркеледі ондай жағдай. Тұрады ана жерде ішіп тұрған, мысалы судың бақлашкілерін, елерін, терезеден екі есіктің ортасынан тастап жатады. Түсінікті. Ондай жағдайда, яғни қараусыз қалмайды, жауапкершілікке тартылады. Түсінікті. Құрметті студия қонақтары, енді хабарымызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, хабарымыз өз мәресіне келіп жетті. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.